ғашық болып қалма деген сияқты Аида да айтты. Одан бөлек бүгін Ринаттың шығарып отырған ақпаратына да байланысты. Мен ойламаймын, бір күн ауырып қалып Бексұлтан келмей қалды, содан кейін мен басқа жігіттерді іздеп жүрмін деп айтты деп ойламаймын ол қызды. Ол қыз жай ғана осы жерде болып жатқан пікірлерді, бұл жігітке сеніп қалма деген сияқты нәрселерді мен ойыма алып алдым. И ауырған кезде автоматически қыздарда сондай болады. Ауырып қалған кезде бір нәрселерге зацикливаться етіп қаламыз, бір мелочьтарды көбейтеміз. Бұл айтқан жоқ, сен бір күн маған көңіл бөлген жоқсың, болды, мен басқа жігіттерді іздеймін деп. Сендер әңгіменің төркін түсінбей отырсыңдар деп ойлаймын. Жоқ, ешқандай әңгіменің төркін түсініп болып отқан жоқ бұл жақта. Просто по факту айтты, бір күн ауырып қалдым деді. И соған бұл әңгіме айтып отыр. Мен ойланып қалдым. Bir күннің ішінде сен мені ауырмай, сен мені бағалауың керексің, сен мен қасында жүру керексің деген сияқты әңгіме айтып отыр. Ауырып тұрмын дедім ғой. Нұржан, ауырсаңыздар емделіп алмайсыздар ма? Ақеркеге айтайыншы мен. Ақеркеге ше, енді қитығына тиіп бүйтіп сөйлеп жатқан шығар дейді. Диора қитыққа тиетін қыз емес. Көріп отырсың ғой, не айтып, не қойып жатқан, өз түсініп жатқан жоқ мына жерде. Еркелеп те жатқан жоқ. Бұл нақты айтты. Егер сен қадамдарыңды нақты жасамасаң, осы жерде жігіттер маған үміткер бола салады деп айтты, нақты өзінің аузынан шыққан әңгіме. Ақерке дұрыс айтты. Мен мына жақта тыңдап отырмын. Аиданың өткенге айтқан мінезін тыңдадым. Қазіргі Ринат ағаныкін тыңдадым. Енді жалпы пример ретінде айтып жатырмын енді. Мен өзім көңілім жоқ балаға деп отқан жерім жоқ қой енді жалпы Балауса ханым. Менде көңілім бар деп тұрмын. Енді мен көңіліммен ойнама, пожалуйста деген әңгімемен келтіріп тұрмын. Маған қазір, ой, бұл бір күн ауырып қалды, болды, мен басқа балаға кетіп қалам деген оймен айтып тұрған жоқпын. Мен өзім Балауса ханым, былай интернетке жағаланып, мен жігітпен жүріп жатырмын деп ешқашан қоймағанмын да. Мен жігітпен жүрмін, бұл мен жігітім деп інілерімге жалпы таныстырмағанмын. Және де қазіргі жасап жатқан қадамдарымның өзі үлкен қадам болып саналады, соны бағала деп отырсыз ғой. Мен осы тұста бар, шыны керек Ақеркеге толықтай қосылам. Нұржан, сен айтып отырсың ғой, негізі сен не айтып жатқанын білмеймін. Сен кейде өзің не айтып жатқанды өзің де білмейсің. Сол сияқты ше. Қазір енді бәріміз көріп тұрмыз, тыныш бәріміз көріп тұрмыз. Қазақша тілге шорқақ екені, ол жеткізе алмаған екен. Бірден бәрін болды, бір ауырып қалдым дегенді бір сөзін әрбір үлкендей түймелеп керек емес сияқты. Ол орында айтып отыр. Әрбір қыздың өзінің назы бар. Өткенде де біз айтып кеткен болатынбыз. Бәлкім Бексұлтан бір өзінің блогерлік мақсаты үшін келген шығар деген ой тастап кеткен болатынбыз. Сол ойды ол сүйене отыра сөйтіп бір өзінің назын айтқан болатын. Өйтіп бір керек емес сияқты. Молодец, Жәнібек, сен екі жатың сабын. Эфир басталған кезде де ойбай қыздар, андай қыздар. Тек қыздарды жақтап отырасың. Сен кәдімгі көз қарасың, тіке болу керек. Қыздар дұрыс емес істеді ма? Оны айтуымыз керек. Сен тек қыздарды жақтап отырасың. Жақтайтын кезде жақтаймын. Одан Диорадан шыққандай қателік болған жоқ. Нұржан, қара, бұның айтып отқан нәрсесі дұрыс па? Соны айтшы. Я ауырып қалған екен бір күн. Сол бір күн шықпай қалды. Мынақта жігіттер маған үміткер бола салады. Қадамыңды нық жаса деп айтып отқан әңгімесі дұрыс па? Ол Нұржан ауырған үшін айтып отырған жоқ. Басылыңыздаршы, не болды? Мына Жәнібек түсінбеймін мен. Диора ауырып қалдың, сен содан кейін маған керек емессің деген әңгіме болды ма? Тыңдап сөйлейікші бір-бірімізді, микрофонды қойыңыздаршы. Түсінесіздер ма сөзге? Не айтты? Балауса ханым. Нұржан, микрофонсыз аузыңызға келген айтпаңыз. Балауса ханым. Не айтып кетсем бола ма? Айта беріңіз. Саттөлет пен Диораның арасында ештеңе жоқ, мен оны білемін. Жаңағы Саттөлет маған жазған инстаграмнан. Өзі жақында ән шығайын отыр, Құдай қаласа. Соған видео түсірейік, съемка жасайық деп айтты. Сол жайлы деп ойлаймын, мен артық ештеңе ойламаймын Диора мен Саттөлет жайлы. Диора, неге жылап отырсыз? Жылайтындай емес ол. Мен өзім басым ауырып тұрғаннан қазір көңілім босап кетті. Неге? Мен өзі жалпы мынандай қатты атмосфераға, қырылысып кететін атмосфераға не привыкла, соған. Түсінгенім, Диора өте көңілшек па, тез жылап жүре ма, нәзік па, сосын тез ренжіп қала ма, сол жағын байқадым мен ше. Басылыңыз, енді жыламаңыз. Нормально, ол қатты жылайтын емес ғой. Бәрі жақсы, иә. Иә, мәселені Аида. Иә, Балауса ханым, жалпы мен мына жерде бір нәрсені мүлдем түсінбей отырмын да, басында Диора келген кезде мына жігіттер бізге кәдімгідей қарсы шыққан. Даже Диора, хорошо, что сен миста келген жоқсың деп Ақеркеге бір тиісіп кетті. Одан жаңағы Аққұба, Пакиза деген сөздер қайда қалды деп айтқым келеді да мен. Диора, вот көрдің бе, осындай жігіттер сен баста келгенде солай айтады. Бірақ ертең сенің бір минусыңды көрсе, бітті, осы жерде сенен жаман адам болмайды. Одан кейін бізде бүйтіп бөледі екен жігіттер. Оказывается, осылай бір жігіт
работасын көрсетіп бүткіл нәрсесін жасап жатса, қыз соған иілсе, сен болды оның ақшасына бола жүрсің қасына, сен ол жігітті ұнатпайсың деп айтады да, осылай бір жаңағы ұнамай тұрған бір минусын айтатын болса, сен қалай мына жігітті ұнатпайсың, неге бағаламайсың сен осы жігітті, бәрін істеп отыр ғой деп айтады. Мен түсінбеймін, осы біздің жігіттер бір жағынан андай бір погода сияқты ма, 200-ді ма деп ойлап қаламын да, бір кезде қолдайды, бір кезде тұрады да, сен ақшасына бола жүрсің оның деп қызды кәдімгідей түсіріп тастайтынына мен түсінбеймін сол жағынан ше. Просто жаңа да Бекзат екі сөйлеп кетті да, сіз қалай опадалапсыз сонда, мына жерде без макияжа бізде эфир болған кезде кемегеніңіз жақсы болыпты деді, алдыңғы эфирді миста кемегеніңіз жақсы болыпты деп, білмеймін, Диораны бір көтереді, бір түсіреді, бір сөздеріне өздері бір сөзді боламайтынына менің ашуым келіп отыр просто. Енді баласаға айтайыншы, мына жігіттің ақшасын пайдаланып кету туралы Айда сен айтпай ақ қоясың. Алдыңғы эфирде сен Айгүлге солай айтқан болсың. Мен айтамын, иә. Айтсайын. Тәуіржі ақшасын пайдаланып болсаң, болды енді қайт әдетте сен айтқан болсың. Осы именно осы пікірді. Сондықтан мына пікір сен айтпа. Сосын біздің общий жігіттерде Бекзат, сөздеріңізді бөлейін, бізде дәл қазір жарнамадан кейін жалғастырамыз.